Жыл басынан бері Шымкентте 2000-ға жуық жауапты тұлға санитарлық талаптарды орындамай айыппұлға тартылды. Бұл туралы қалалық тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаменті өкілдері мәлімде. Қарапайым ғана ережелерді елемегендердің арасында лауазымды тұлғалар да бар. Күннен күнгі шаһарда ауыршаңдық белең алып, ауруханалар науқастарға толып жатыр. Соған қарамастан шымкенттіктер карантин талаптарына қырын қарайды. Оларға қандай шара көріледі, алдағы сюжеттен білейік. Шымкент қызыл аймаққа кіргелі екі аптаға жуықтады. Карантин талаптары күшейгенмен халық сақтық шараларын сақтай бермейді. Қала көшелерінде әлеуметтік қашықтықты айтпағанда тіпті маска кимеген тұрғындарды жиі ұшыратасыз. Күн бойына ондаған адаммен қарым-қатынас жасайтын сатушыларда бетпердесіз отырып ақ саудасын қыздырады. Маған бұл нелердің маскалардың бәрін синтетикасы болып, маған демалу өте қиын. Сосын киетін кезде киім, жаңа көпшіліктің ортасында алып, андай бір өзім ұтқан кезде бәрі синтетика ғой, демалу да қиын. Қоғамдық көліктерде де жағдай сол. Жолаушылардың әлеуметтік арақашықтығы сақталмаған. Маскасы жайбарақат отырған тұрғындар камераны көре сала сөмкелерінің түбін ақтара бастады. Бүгінде қаладағы 676 нысан ашық жобасымен жұмыс істеуде. Осыған дейін тиісті департаментке QR-код арқылы қызыл-сары статуспен анықталған жеке тұлғаларға қатысты 354 хабарлама түсіпті. Қоғамдық тамақтану орындарына келетін кей клиенттер тіпті өз статустарын тексеткісі де келмей қашқақтай екен. Оларды соқпай жатырмыз. Вообще принимать етмейміз, потому что бізге ескертіп кеткен акиматтан келіп, ашықтықтан кірмесе вообще болмайды. Бізге де заң бойынша деді, штраф салып кетеміз деп айтып кеткен, ескертіп кеткен акиматтан. Жыл басынан бері қауіпсіздікке қырын қараған 2000-ға жуық жауапты тұлғаға 124 миллион теңгеден астам айыппұл салыныпты. Олардың арасында жеке кәсіпкерлер, заңды тіпті лауазымды тұлғалар да бар. Санитар мамандар маска кимеу, әлеуметтік арақашықтықты сақтамау сияқты карантиннің қарапайым ғана қағидаларын бұзғандарға 83 мың теңгеге дейін айыппұл салуда. Төлемді созбалаңға салмай, дер кезінде төлегендерге жеңілдік бар екен. Егер сол азаматқа бір аптаның ішінде, немесе 7 күннің ішінде осы салынған айыппұлдың жарты сомасын төлеуге мүмкіндік беріледі. Егер ол 7 күннің ішінде салынғаннан кейін төлейтін болса, соның жартысын төлеуге құқығы бар. Ал енді 7 күн ішінде ол төленбеген жағдайда, онда ол толық сомасын төлейді. Тойшыл қауымда өршіп тұрған эпидахуалдан сескенер емес. Қауіпті кесел дендеп тұрса да, отбасылық мерекелерге тоқтам болмай тұр. Халық қауіпсіздігіне бас ауыртпай, думандатып жүрген тұрғындарды тарқату үшін мобильді топ күн сайын кафе-ресторандарға рейдке шығады. Жыл басынан бері карантин талаптарын бір емес бірнеше рет бұзған 21 қоғамдық тамақтанудың орындарының қожайындарына сот шешімімен әрқайсысына 800 мың теңге көлемінде айыппұл салыныпты. Мақпал Рыспаева, Рустемов, Нұрлыбек Берікбай, жаңалықтар.